Осынша бас. Саламатсыз ба, құтқару қызметі 11-ші тыңдап тұр. Не болды? Бала пәтерде? Қанша жаста? Ассалауму алейкум, құрметті көрермен. Қазір біз Алматы қаласы құтқару қызметінің диспетчерлік орталығындамыз. Бұл жерге қала тұрғындарының 109 телефонына хабарласқан қоңыраулар келіп түседі. Қазір қандай да бір келеңсіз оқиға орын алатын болса, оқиға орнына құтқарушылар мен бізге біз де аттанатын боламыз. Күніне тәулік бойынша жаңағы 400-500-ге дейін жаңа қоңырау шалынады осы жерде. Соның ішінде жаңағы зардап шеккен адамдар, тауда қалған адамдар, жол таппай қалғандар, сөнген көріп отырсыздар өздеріңіз, мына соңғы күндері жаңбыр жауып алған қатты болып, жаңағы су, кейбір адамдардың үйлері су алып жатыр. Сондай бүгінгі сондай көп жаңа құтқарушылар шығып, сондай адамдарға көмек көрсетіп жатырмыз. Әскер 95, әскер 82 байланысты. Байзақова көшесінде кеңсенің есігі жабылып қалды. Құтқарушылардың көмегі керек, Байзақова көшесі. Құрметті көрермен, қазір өздеріңіз көргендей қала тұрғыны хабарласты, яғни кілтін жоғалтып кеңсесінің есігін аша алмай отыр екен. Қазір біз есікті ашып беруге кетіп бара жатырмыз. Жалпы Ринат, осындай оқиғалар жиі орын ала ма? Иә, жалпы бұндай шақыртулар өте көп, жиі кездеседі. Әр ауысымға түскен сайын осындай шақыртулар болады. Бұдан бөлек пәтердің ішінде кішкентай балалардың қамалып қалуы жаңағы есіктің құлпын жауып кейде болады. Үлкен кісілер құлап қалып, аяқ қолдарын сындырып алып, есікке жете алмай, аша алмай, сол кездерде біз шатырдан түсіп, арқанмен, кейде сатымен көтеріліп, ішінен ашамыз, ішінен ашуға тура келеді. Оқиға орнына келіп жеттік қазір, тұрғынның есігін ашып беруге көмектесеміз. Аға, не жағдай болды? Мына замок істемей қалды, аша алмай тұрмын. Аха. Көмектесеңіздер. Қайсысыз? Мына өзі осын кілті ма? Аха. Ағана, көп замогыңыздың құлпыңыздың механизмі бұзылған. Қазір бұзып ашып отыра кеп тұр. Ортасындағы көп тұрсың темірді. Соны сындырып, ортасындағы білікті сексеуін сындырып өтіп болып қазір. Онсыз ашылмайды, көріңіздер. Онда сындырыңыздар. Мінекей, аға, есіңіз ашылды. Бәрекелі. Мінекей, құрметті көрермен, жігіттердің бір күндік жемісті жұмысына бізде куә болып қайттық. Осында елін қорын, жерін қорғайтын тыныштық сақшылары лайым елімізде көп болғай.